Ташкентте самбодан ересектер, жастар мен жетінжіктер арасында Азия чемпионаты өтті. Аталмыш сын негізі Индонезияда ұйымдастырылуы тиіс болатын. Алайда ол жақтағы санитарлық ахуалға байланысты Азия самбо одағы тез арада құрлықтық доданы Ташкент шаһарын ауыстырды. Өзбекстан мемлекеті мен санитарлық шектеулерге байланысты келелдер қатыса алмады. Алайда Азия чемпионатының жүлделерін 11 елдің балуандары сарапқа салды. Құрлықтық дода кезінде Азия самбо одағының конгресі болып өтті. Жиынға кей мемлекеттердің өкілдері Zoom бағдарламасы арқылы қатысты. Басты қаралған мәселе аталмыш ұйымның 4 жылда атқарылған жұмысына қорытынды шығарып, президентінен бастап атқарушы ұйымды қайтадан сайлау. Ашық дауыс беру арқылы бірауыздан қатысушылар бұған дейін Азия самбо одағының президенті қызметін атқарып келген Алимжан Муллаевты алдағы 4 жылға қайтадан сайлады. Самбоны дамыту мақсатында 2025 жылы Ташкентте өтетін Азия жастар ойындарының бағдарламасына енді. Сонымен қатар осы жиынға қатысқан Қазақстан Республикасы самбо федерациясының бас хатшысы Амантай Асамиданов мырза қазақ жерінде әлем және Азия чемпионаттарын ұйымдастыруға ұсыныс жасады. Ташкентте 3 күнге созылған самбодан 3 жас мөлшері бойынша Азия чемпионатында қазақ елінің балуан қыз жігіттері ауыз толтырып айтарлықтай нәтиже көрсетті. Әйелдер арасында командалық есепте 1-ші орын алса, қалған жас мөлшерінде 2-ші орыннан көрінді. Алғашқы жарыс күні қазақ елінің әнұраны Өзбекстан астанасында 6 мәрте шарықтап көк туымыз көкке көтерілді. Бірден айта кетейік, Ташкентте төселген бозгілемде де аруларымыз толағай табыстарға кенелді. Қыздар арасында 80 келі салмақ дәрежесінде белдескен Ұлболсын Әділова тартысты белдесуде кілем иесін ұтып алтыннан алқа тағынды. Бәрі оңай келген жоқ, себебі бәрі мықты дайындықпен келген. Алла қаласа, бұдан да биік белестерден көріне береміз деп ойлаймын. Ұлболсынның жеңісті жолын жастар арасындағы сында бозгілемге шыққан Әлпеш Изенбай жалғастырды. Қырғыз бен түркмен қыздарын ұтқан ол финалда өзбекстандық азулы қарсыласын ұпай санымен ұтып, жеңіс тұғырының еңбек сатысына көтерілді. Жақсы өтті, қиын болды, бірақ соперница мықты екен Өзбекстанның. Ол кішкене техника жағынан жақсы, тез приемға кіреді. Қарсыласы мықты, өзі дайындалып келді жақсы. 50 келі салмақ дәрежесінде бақ сынаған еліміздің бетке ұстар балуандарымыздың бірі Айжан Жылқыбаева бұл жолы да құрлықтық сында қарсылас шақ келтірген жоқ. Осымен 6-шы мәрте Азия чемпионы атанған Айжан финалда өзбек қызын жеңіп 1-ші орын алды. Азия чемпионаты өте жақсы өтті. Осы 6-шы чемпионат Азиям. 6-шы рет чемпион болып жатырмын, өте қуаныштымын. Енді алда әлем чемпионатына дайындаламыз. Әлем чемпионатынан Алла қаласа алтын алқаны иеленеміз. Сол секілді Айжанның жеңісті жолын оның командалы әріптесі Ажар Салықова жалғастырды. Бірінші айналымда қырғыз қызын ұтқан жерлесіміз артынша түркімениялық қарсыласының да осал тұсын тапты. Ал финалда кілем иесін жеңіп Азия чемпионы атанды. Үш белдесу өткіздім. Жаңағы ақтық айқаста өзбек балуанымен күрестім. Кішкене ол өзбек балуаны өз үйінде күрескендіктен психологически қиындау болды. Дегенмен ұттым. Физикалық тұрғыдан мықты ма екен? Жоқ, физикалық тұрғыдан күшім бәрі жетіп тұр. Мен ол бапкерімнің қойған тактикасын қолдандым. Оны оң қолын байлап, ештеңе оған жасатпадым. Ал жігіттердің ішінен 88 келі салмақта сынға түскен Сапар Болат топ жарды. Иран, түркімен балуандарын жеңген ол финалда Тәжікстанды қарсыласымен кездесті. Екеуара белдесуде Сапар барын салып күресіп жеңісті жұлып алды. Чемпионат өте жақсы деңгейде өтті. Барлық қарсыластарым жақсы айналып келген. Жақсы өтті. Жаңағы финалдағы тәжік балуаны жақсы екен. Мықты күрес шықтық екеумізде. Патриот деген әдісім бар. Сол жақсы шықты, дайындалғанбыз. Бұйырса әлем чемпионатында алтын медаль табу ғой. Бас мақсатымыз сол. Сонымен қатар мамандар Азия балалар ойындарының жеңімпазы әлем чемпионатының жүлдегері Есентай Имахановқа үміт артқан. Алайда 64 келі салмақ дәрежесінде белдескен жерлесіміз финалда жарақатының салдарынан кілем иесіне жол беріп күміспен күптелді. Шымкент қаласында 17 күн сбор өттік осы жарыстың алдында. Өте жақсы жаттығу жасадық. Енді әлем чемпионатына молодежный игрге дайындаламыз, бұйыртса сол жарысты ұтамыз деген ой бар. Алғашқы жарыс күнін аса ауыр салмақ дәрежесінде белдескен жерлесіміз Темірлан Көлбай қорытындылады. Алыптар арасындағы айқас ерекше қызығушылық тудыратын бәсеке екендігі белгілі. Ол финалда Азияның алтын медалін азулы қарсылас әлемдік және құрлықтық додада жүлде алған өзбекстандық балуанмен сарапқа салып, төрешілердің бұра тартуына қарамастан жеңісті жұлып алды. Финалдық белдесу жаңа осы елдің балуанымен белдестік, өте қиын әрине. Төрешілер залдың шуы жаңа көрермендері бар. Бірақ енді өзіміздің еңбегіміздің арқасында осында жетістікке жеттік.
өте қуаныштымын. Тек қана осындай жеңісті күндеріміз көп болсын. Алдағы әлем чемпионатында осы жеңісімізді қайталасақ, нұр үстіне нұр болар. Екінші жарыс күні де қазақ балуандары жақсы нәтижелерге қол жеткізді. Жеңілшектер арасында 58 келі салмақ дәрежесінде бақ сынаған Аман Бақытжан қарсыластарының барлығын айқын басымдықпен ұтып, Азия чемпионы атанды. Сонымен қатар арулардың ішінде 65 келі салмақта өнер көрсеткен Анел Қайратқызы да өз шеберлігін паш ете біліп, жеңіс тұғырының еңбек сатысына көтерілді. Ол финалда өте шиеленісті жағдай өткен белдесуде кілем иесінен мықты екендігін байқатты. Қиын болды. Әсіресе осы финал өте қиын болды. Күші көп. Ошақ алдын ала ертеге адаптация жасады, ошақтың ауа райына бәріне икемденіп, артынан осы өзбектердің де күрестерін қарап жүрдік, сонымен қалай күресетіндерін зерттеп, осы финалдық белдесуде сол зерттеу арқылы жеңіске жеттім. 80 келі салмақта Әсел Бейсенбай да бірінші орыннан көрінсе, сол секілді жастар арасында аса ауыр салмақта белдескен Нұрила Асанқызы да шешуші белдесуде өзбекстандық қарсыласын жеңіп алтыннан алқа тағынды. Ал әйелдер арасындағы белдесуде Маржан Бизақ жеңісті жолды бастап берсе, қазақ қыздардың арасынан шыққан тұңғыш Азия ойындарының чемпионы, әлем кубогының иегері Ділдәш Құрышбаева өзіне артылған сенімді абыроймен қорғай біліп, финалда түркіменстандық қарсыласын айқын басымдылықпен ұтып, Азия чемпионы атанды. Ділдәш ел намысы сынға түсіп жатқан шақта аянып қалмай, денсаулығының сыр бергеніне қарамастан қаймықпай күресіп, өзінің ұлтжандылығының арқасында жеңіске жетті. Құрлықтық доданың соңғы күні құрама қоржынына тағы 3 алтын медаль түсті. Қыздар арасында Аида Тойшыбекова бірінші орын алса, жігіттерден 79 және 98 келіден жоғары салмақ дәрежесінде белдескен Алмас Уәли мен Мұхаммед Зұлқарнаевтар Азия чемпиондары атанды. Алмас Уәли финалда тәжікстандық қарсыласының осал тұсын тапса, Мұхаммед тартысты кездесуде қырғыз балуанынан айласын асырып кетті. Самбодан ел чемпионы, дзюдодан жастар ойындарының жеңімпазы Зұлқарнаев финалда барын салды. Бірден қарсыласын оңтайлы әдісіне түсіріп, екі ұпай алып еді, қарсыласы да қарап қалмады, таразы басын теңестіруге ұмтылды. Дегенмен де, қолда тұрған алтыннан айырылып қалмас үшін жерлесіміз барын салып, бір ұпай айырмашылығымен жеңіске жетті. Азия чемпионатында ол әр мемлекеттің өзінің сенсор мен атан деген өзі балуандары келеді. Азия чемпионаты өте жоғары деңгейде өтті. Әсіресе осы ақтық сындағы қырғыз балуанымен өте кішкене қиындау болды. Қандай әдістерің шықты, қандай тактика дайындады? Бұл қырғыз балуанына жүргізіп, кішкене шаршатып, потом шаршатып, шалып жығам деп дайындаған әдістерімді, өте жақсы шықты. Алда келе жатқан осы самбодан әлем чемпионатында осы алтыннан алқа тағып, қазағымның көктігін желбіретем деген мақсат бар. 71 келі салмақ дәрежесінде белдескен жерлесіміз әлем чемпионы Нұрбол Серіков 2 жылдан кейін боз кілемге қайтадан оралып, финалдық белдесуге дейін азулы тәжік қырғыз балуандарымен белдесіп, байырғы жарақаты сыр беріп, финалда кілем иесіне жол берді. Ойдағыдай өтті деп айта алмаймын, бірақ біріншіден салмақ қуу қиынға соқты, ауа райының ыстығы. Одан кейін салмақ қуғаннан кішкене бастан жетпей қалдық. Ақтай қастау кілем иесіне сәл өзімнің қателігімнен есе жібердім. Екі жылдан кейінгі алғашқы үлкен старт, алда қалса осы қателіктерімізге жұмыстанамыз деп ойлаймын. Балуандарымыздың құрлықтық додаға жақсы дайындықпен келуіне Қазақстан Республикасы самбо федерациясының президенті Мақсат Айдағараев өзіндік үлес қосты. Жаңадан сайланған федерация басшысы еліміздегі аталмыш спорт түрінің бұдан да қарыштап даму үшін қызмет ете бермек. Алдағы уақытта Қазақ жерінде Азия және әлем чемпионаттарын өткізу үшін халықаралық ұйымдарға ұсыныс жасалды. Алда үлкен жарысымыз осы Ташкент қаласында әлем біріншілігі бар. Соған федерация атынан және ұлттық команданың мүшелері атынан үлкен жоспарлар бар. Әлем біріншілігінде үлкен жеңістерге жетіп, Қазақстанның көк байрағын жоғары қарай көтере береміз деген сеніміз мол. Қазақ спортының тарихында біздің аруларымыз командалық есепте бірінші орынға ие болып, ауыз толтырып айтарлықтай нәтиже көрсетті. Қазақстан Республикасы спорт істері комитетінің спортты дамыту дирекциясы 3 жас мөлшері бойынша ұлттық құрама мүшелері үшін арнайы оқу-жаттығу жиындарын өткізіп, бапкерлер балуандарды Азия чемпионатына спорттық бабында алып келді. Жет салмақтың бесеуін алды деген үлкен жетістік қой бұлай қарағанда. Жастар арасында да 3 алтын алдық, құла
kalasa, ardından hız basarlar var. Şimdi bizde o jastar oyunu var aldığımızda. Onlar da sonra da koş edelim öz önerilerini. Hala cumhurçası göre jastarmen jastırmalar. Barmışsa, kolumuzdan gelişe, bar cumhurçası. Үйретемізде ойлайым енді. Ұлттық құрама мүшелері енді әлемдік додаларға дайындалатын болады. Жеткіншектер мен жастар арасындағы әлем чемпионаты қазан айында Грекия жерінде, ал ересектер арасында қарашада Өзбекстанда өтеді деп жоспарлануда. Біздің Қазақстан чемпионатынан кейін барлық жас арналар арасында Азия чемпионатына дайындалдық. Нәтижесін көріп отырсыздар. Енді барлығы жақсы. Әйелдер құрама командасы өте жақсы өнер көрсетуде. Жастар құрама командасы өте жақсы өнер көрсетуде. Ересектерімізде енді бір алтынымыз бар. Енді биылда енді Азия чемпионаты бір ерекше жағдайда өтуде. Алдын айтқан болатынбыз. Салмақтар ауысты, ереже ауысты. Дегенмен де енді мына біздің Азия чемпионаты қазір өтіп отқан. Біздің спортшыларымызды бір жақсылап тексеріп алу болды. Қазір енді жалпы қандай деңгейде жұмыс істеуіміз ары қарай керектігін көрдік. Енді ары қарай жұмыс істейміз. Биылға енді еркектер арасында әлем чемпионаты осы Ташкент қаласында өтеді ноябрь айында. Соған жақсылап дайындаламыз. Жастарымызды тексеріп алдық қазір. Жастарымызда да жаңағы алдыда жауапты жарысымыз бар. Жастар ойыны бар Қазан қаласында. Соған жақсылап дайындаламыз. Енді дайындығымыздың бәрі жақсы болды. Оқу жаттығу жиыны жаңа өте жақсы өтті. Азия чемпионатының қорытындысы бойынша қазақ балуандары толағай табыстарға қол жеткізді. Бір өкініштісі, құрлықтық додадан жауынгерлік самбода сынға түскен сарбаздарға бір алтын медаль бұйырмады.